Әлеуметтік желіде жарияланған үшінші Абай оқулары әдебиет сайысының жеңімпаздары анықталды. Байқауға еліміздің барлық өңірінен жүздеген адам қатысып бағын сынады. Бас бәйгені өскемендік студент жеңіп алды. Қалған жүлделі орындар Нұр-Сұлтан, Алматы, Тараз сынды бірнеше қаланың жалынды жастарына бұйырды. Оларға бағалы сыйлықтар беріліп, хәкім Абайдың шығармалары табысталды. Жобаның мақсаты рухани жаңғыру бағдарламасына ақпараттық қолдау жасау және Абай мұрасын жастар арасында кеңінен насихаттау. Президентіміз бастап, Қасым Жомарт Кемелевич, соның кейін ары қарай жастар қолдап, енді шет елге де, шет мемлекеттегі әйгілі азаматтар сол Абайдың өлеңдерін айтып, челлендж ретінде бір-біріне жаңа сыйым беріп отыр. Сондықтан мен ойлаймын, бұл еліміздің ұлы Абайын насихаттау және жастарға деген тәрбиелік маңызы өте жоғары деп есептейміз.